менің сүйікті көрермендерім, сіздермен бірге мен Малика. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен өріктен өте дәмді пирог жасайтын боламыз. Ендеше кеттік. Жұмсақ сары майымыздың үстіне қантымызды қосамыз. Миксермен жақсылап араластырып аламыз. Енді үстіне бір жұмыртқаны қосамыз. Араластырып аламыз. Енді екінші жұмыртқаны қосамыз. Араластырамыз. Енді оның үстіне сода мен тұзымызды қосамыз. Ұнымызды аз-аздан қосып отырып, пирогтың массасын жасап аламыз. Енді формамызды дайындаймыз. Менің формам диаметрі 24 см, оның астына сары май жағамыз. Кішкене ұн себеміз. Дайын болған массаны енді формамызға құямыз. Жақсылап орналастырамыз. Енді үстіне өріктерімізді орналастырамыз. Егер де сіздердің өріктеріңіз қышқыл болатын болса, сіздерге оның үстіне қант себуге кеңес беремін. Менің өрігім тәтті, сол себептен қант сеппеймін. Енді пирогымызды 180 градуста қызып тұрған пеште 40-45 минут пісіреміз. Сонымен достар, біздің пирогымыз пісті. Енді мен сіздерге ортасын кесіп көрсетейін. Жұмсақ. Мінеке осындай воздушный болып шықты. Сары май мен ұнның арқасында асты жабысқан жоқ. Өте дәмді болып шығатынына сенімдімін. Кез келген жемістермен істей берсеңіздер болады. Ана жолмен сливамен де істеп көрдім. Өте дәмді шыққан, сөзсіз, иісі де керемет. Сіздерге неше түрлі жидектермен де жасауға кеңес беремін. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, қоңырау шанын басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Ендеше ас дәмді болсын. Сау болыңыздар.